Ардақты көзі қарақты көкірек ойау Атырау телеарнасының көрермендері эфирі ұштаған бағдарламасы. Біз бүгін кезекті санында жастардың қоғамдағы рөлі тақырыбына, яғни жастардың қоғамдағы орны қандай болу керек, міне осы мәселелермен аз кем сұхбаттасатын боламыз. Ол үшін бүгін бізде қонақта Көсесова Назерке Берікқалиқызы, Атырау облыстық жастар мәслихатының депутаты қонаққа келіп отыр. Құрметті Назерке ханым, қош келдіңіз. Осы қысылтаяң уақытта уақыт тауып келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді сұрағымның алғашын бастайын, жалпы жастардың қоғамдағы орны қандай болу керек деп ойлайсыз осы тақырып аясында? Кеш жарық Нұржол, кеш жарық құрметті Атырау телеарнасының көрермендері. Жалпы бұл сұраққа жауап бергім келеді. Қазіргі таңда жастар қоғамның қозғаушы күші болу тиіс. Барлық жаңа бастамаларды көтеріп, әлеуметтік бағдарламалардың жаңа жүзеге асуына атсалысу керек, және де елдің дамуына үлес қосу керек деп есептеймін. Жалпы мемлекет жастарын білім алуына және өз әлеуетін жүзеге асыруына қандай қолдау көрсету қажет деп ойлайсыз? Қазіргі таңда шыны керек көптеген бағдарламалар бар. Оқиын, білем, ізденем, жасайын деген жастарға қазіргі таңда көптеген гранттар бөлінеді оқу орындарына. Тіпті қазіргі таңда колледждерде де мүмкіндік бар, жаңағы бір мекемелерге жұмысқа орналастыруына мүмкіндік береді екен. Шетелдерге оқытылатын, ұсынылатын гранттар да бар. Яғни оқиын, іздейін, білем деген жас үшін көптеген мүмкіндіктер елімізде жасалып жатыр шыны керек. Өзіңіз осы мүмкіндіктерді іске асырып көрдіңіз бе жалпы? Шыны керек Атырау қаласында барлықтарыңыз білесіздер, АП колледжі бар. Ең басы ашылғанда сол колледжге түстім оқуға. Мемлекеттің берген шетелден алып келген жаңа мұғалімдерінен, ұстаздарынан білім алдым. Ол кезде ең алғашқыда Канададан келді ұстаздар, барлығы ағылшын тілінде тегін білім берді. Сол мүмкіндікті мен де пайдаландым. Білімі енді өте керемет шыны керек. Түсінікті. Жалпы сіздің пікіріңізше қазіргі қоғамда жастардың негізгі проблемалары қандай деп ойлайсыз? Жастар арасында проблемалар жоқ емес, бар. Көптеген мысалға жұмыссыздық та бар. Өкінішке орай, бірақ мен әлеуметтік желіден де көріп жатамын, өзім де барып көргенмін. Жәрмеңкелер ұйымдастырады. Колледждерде де болып жатыр. Бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі ме? Бос жұмыс орындарының жәрмеңкелерінде бар, ұйымдастырылады. Кейін енді жастарды қазіргі таңда көп ақпараттандырып жатыр ғой. Егер жұмыс керек болса, басқа бір саланы дамытамын десе, олда да әлеуметтік парақшалары бар. Ішкі саясат басқармасының парақшасына тіркелуге, жастар ресурстық орталығының сол жерде жобаларды ұсынып жатқан гранттар қатысатын сол жерде барлығы көрсетіліп жазылады. Жалпы осы жұмыссыздық тақырыбына тоқталайықшы, жұмыссыздық мәселесіне. Неліктен жастар жұмыссыздыққа бейім келеді? Не жастар дейміз ғой енді? Ниеті жоқ, не жастар деп айтуға болатын шығар. Ол жұмыссыздыққа бейім келетіні, ол қандай да бір факторлар болуы мүмкін ғой? Ол жер жалақының жетіспеушілігі, немесе жұмыстың ұнамайтындығы, немесе ол жерде диплом мамандығын сұрау керек болады деген сияқты. Қай факторлар көбіне жиі кездесіп жатырады жалпы? Енді шыны керек соңғы зерттеулер бойынша, жалпы мен мамандығым психолог қой, сонда айтады да, біз бұрын бір мамандықты игеру керек, біз білу керек сол салада ұзақ жылдар бойы жұмыс істеу керек ету керек біз десек, қазіргі таңда жастардың пікірі мүлдем өзгеше. Жастар бір саланы меңгеріп ол жерде бір 7 жылдай қызмет атқару мүмкін, кейін басқа салаға да ауысу мүмкін. Ол жастардың қазіргі таңда өздерінің көзқарасы. Яғни бір емес бірнеше мамандықты да игеруге болады. Мысалы менің өзім мамандығым экономист. Қазіргі таңда екінші мамандықты да игердім, психологты. Яғни қазіргі таңда мына жұмыс табам десе көбінесе қандай жаңағы кедергілер тап болатын, жастарым кезіккенде айтатыны, кей кезде бұл мамандықты мен қалап таңдамадым, кей кезде бұл ата ананың таңдауы болған, немесе ұнамайды, немесе ол жерге барсам жалақысы аз. Енді кей кезде білеміз әлеуметтік желіден жаңағы бір айда мынандай ақша тапқың келе ма, онда мына саланы игер деген рекламалар көп жүреді. Мүмкін сол да әсер ететін шығар деп ойлаймын. Түсінікті. Жалпы колледж жастарымен жиі жолығып кездесіп тұрасыздар ма? Жалпы келе ма сіздің жаңа психология мамандығын игердіңіз ғой, өзіңіз қазір психологпын деп айтып отырсыз, жиі жалпы консультация жұмыстары жүріп тұра ма? Колледж жастарымен де универ жастарымен де кездесіп тұрамын. Ол жерде тақырыптар әртүрлі болады. Мысалға бір бірін адамдар қалай қолдай алады, досыңды, егер досың сенің қиын жағдайға түсіп қалса не істеуге болады деген колледж жастарымен кездескен. Сол кезде жаңағы пікір алмастық,
Енді өкінішке орай, жаңаға қазіргі таңда мен бір байқағаным, колледжде де, универде де мүлдем психологтарға бармайды. Бұл проблемалардың бірі, себебі сенім жоқ екен өкінішке орай. Мысалға, сенім жәшіктеріне, сенім телефондарына да мүлде хабарласпайды екен. Неліктен деп ойлайсыз? Бұл әрине, мектеп психологына, колледж психологтарына сенім болмаудан. Яғни мен қазір сол жерге барып, жаным жарасын ашып айтамын. Ол жаңағы кураторға жету мүмкін, менің группаластарым білу мүмкін. Бұл жерде бір құпия сақталмайды, сондықтан өкінішке орай. Сол жаңа студенттер өзінің уайымдататын мәселелермен бөлісе алмайды екен. Сіздер қалай жұмыс істейсіздер? Мен колледжге, универге барғанда бұл тренингтер өткіземін. Мысалы, кейгезе сурет салғанда да айтамын, ол жерге жаңа атыңызды ештеңе жазбай қойыңыз, өзіңіз үшін жаңа салыңыз, бөлісіңіз, сіз айтқыңыз келсе айтасыз, мен мысалы не үшін салдым, осы не айтқым келіп тұр деп. Кейін жеке кеңестеріме келеді. Қазіргі таңда мысалға 16-17 жастағы жасөспірімдер бар. Ата анасы жаңа айтады, осындай бір проблема бар, сөйлессеңіз деп. Сол кезде вот жасөспірімдер сол жаңа колледж мектеп психологтарына ашыла алмайды екен өкінішке орай. Көп пе жастар? Бұрынғыға қарағанда қазіргі таңда жасөспірімдер маманның көмегіне жиі жүгінеді. Маманның? Иә, себебі бұрынғы кезде ұят, жаңағы ішкі нәрсені бөліспеу керек, іште сақтау керек, ешкім білмеу керек деп айтса, қазіргі таңда жастар ашық пікірлерін, оларын айта алады. Бұл әрине мені қуантады. Түсінікті. Жалпы осы проблемаларды қалай шешсек болады біз жалпы? Сіз депутат ретінде. Мен жалпы жиі айтатыным, бұл міндетті түрде мектеп, колледж психологтары білу керек. Әр баланың айтып келген өзінің жанындағы жарасы, құпиясы міндетті түрде құпия болып қалу керек. Яғни бұл әрине бір заңды бұзатын нәрселер болса, ол айтылады, талқыланады. Бірақ сол жерде бір құпиялықты сақтау, бұл жерде не талқыланды айтпау. Жаңа психологтың ең бірінші қағидасы бар, бұл клиенттің кім екенін ешкім білмеу керек. Сенің отбасың да білмеу керек. Кім, неше жаста, қайдан келді деген сияқты. Мен ойлаймын, сол құпияға көп жұмыс жасаса деп. Сіз Атырау облысы жастар мәслихатының депутатысыз, қазіргі таңда қандай мәселелермен айналысасыздар? Қызметіңіз жөнінде айтып өтсеңіз. Жалпы жастар мәслихаты туралы айтатын болсақ, ол қазіргі таңда жастардың проблемаларын өте көп көтереміз. Енді мен өзім Атырау бизнес және құқық колледжін тамамдадым. Сол жерде жаңа басқа колледждер орналасқан, аграрлық колледж бар, полит колледж бар. Өкінішке орай көп жылдан бері бір проблема болып келе жатырған. Бұл жерде ескі жаңа көлік қоятын қоймалар бар. Сол жерде жиі жастар жаңағы құқық бұзушылық әрекеттерге барады екен, яғни төбелестер болады. Мен тіпті ол жердегі жаңа видео фотоларында көргенмін. Жаңа аяусыз бір-бірін жаңа төбелесіп ұрып жатады. Жиі болады, тіпті апта сайын болады дейді. Соңғысы қателеспесем 11 қарашада болу керек, сондай іс тіркелген. Жастар мәслихаты депутаты ретінде мен және менің әріптесім Сарбиназ ханым екеуміз хат жолдағанбыз қала әкіміне, сол жерге бейнебақылау камераларын қондырсақ деп. Себебі бұл жерге жаңа камералар жоқ, жастар барып жаңағы төбелеседі, ол жерге жаңа үй жоқтар барып қонады. Сондықтан бір бақылау болса деп, бір аптаның ішінде жаңағы хатымызға қала күніне жолданған іспен жауап алдық. Кеше ғана сол жерге бейнебақылау камерасы орнатылды. Бұл жаңағы жастар мәслихатының жұмысының нәтижесі деп білемін. Түсінікті. Жастардың мұндай бұзақылыққа баруына жалпы айтамыз ғой, жаңағы көшедегі қажетті әлеуметтік құралдарды немесе нысандарды бүлдіріп кету, соның барлығы бар ғой. Сосындай бұзақылыққа баруға жалпы не түрткі болады деп ойлайсыз? Ал қандай да бір киноның соның әсерінен бе, жалпы психологиялық көзқарасты қалай қарайды? Жалпы бұндай тәртіп бұзушылық көбінесе ең басты бала тәрбиені отбасынан алады. Әрине ешкімнің ата анасы барып айтпайды, сен осылай жаса бұз, жаңағы сындыр деген сияқты. Бірақ ата анасы қалай отбасында өзін көрсетеді, бала соған қарап, бұл нәрсе қалыпты, нормально деген ой туады. Егер де ол отбасында әже ата анасы ұрсысатын болса, немесе әкесі мысалға
балаға қол көтерсе, ол жаңа бала ол нормальный деген нәрсені қалыптастырады ойында. Сондықтан ең бірінші ата-аналарға айтатыным, балдармен міндетті түрде жылы сөйлесу, тілдесу, айту, жаңағы агрессивті түрде емес, жылы, мысалы, балам бүгін сабақтан келдің, көңіл күйің қалай, бүгін күнің қалай өтті деп тілдесу керек. Екінші әрине, жаңа оның ортасы міндетті түрде әсер етеді. Қандай кіммен дос болады деген сияқты, оның достары кім. Түсінікті. Қоғамда жастардың белсенділігін арттыру үшін қандай шаралар, бастамалар қажет деп ойлайсыз, қабылдануы керек? Менің пікірімше, бұл бастамалар міндеттері мектеп жасынан басталу керек, яғни мектептен. Мектепте түрлі жаңа олимпиадалар өтеді, күзгі балдар өтеді, дебаттар өтеді, соған жастар өздері қызығушылық танытып қатысса. Кейін студент кезінде колледжде, универде түрлі шаралар өте көп. Бүгін ғана мен студенттер арасындағы дебаттың финалына куә болдым. Яғни бұл шаралар көп өткізіледі. Яғни жастар соны жаңа әлеуметтік парақшалардан қарап біліп отырса, сұрап отырса, әрине бұл абзалырақ. Жалпы жастардың мемлекет алдында ең басты міндеті? Әрине, ең біріншіден бұл ұлтжанды азамат болып өсу. Менің жаңағы осы мемлекетіме қандай пайдамды тигізе аламын, оның дамуына қандай үлес қоса аламын. Қай сала болсын, әр адам әр салада, мен мысалға дәрігер болсам, дәрігер ретінде қандай зерттеулер жүргізіп, қандай бір жаңалық аша аламын. Басқа салада болса, мысалы, мұғалім ретінде, қазір жас мұғалімдер қандай бір басқаша көзқараспен мен осы балдарды ұрпақ тәрбиелеуге қандай үлесімді қоса аламын деген сияқты. Әрине, бұл жерде жаңағы әр саланың маманы, жас маман, мысалы, мен жаға, менің елім, жерім, бұл жерде мен тұрамын, артымнан ұрпағым тұрады деп үлесін қосса деген ниеттемін. Жастардың саясатқа араласуы, өзіңіз секілді жастардың жалпы саясатқа араласуы, депутаттық мандатыңыз бар ғой, қанша дегенмен, елдің дамуына қалай ықпал етеді? Әлде білім алу керек емес пе? Осы өзгеріс көшбасшылары деп жас саясаткерлер мектебін бүгін тамамдадық. Сол жерде өте керемет жобалардың бірі болды. Бұл ішкі саясат басқармасының қолдауымен өтті. Бұл жас саясаткерлерді дайындады. Яғни біздерге үлкен мүмкіндік берілді, оқу жаңа сертификаттар табысталды. Астанаға барып, мәжілістің төрінде отыруға, мәжілістің жұмысымен таныса үлкен мүмкіндіктер берілді. Яғни егер де саясатпен, не үшін жастар саясатпен араласу керек? Бұл біздің қоғам, бұл жерде өмір сүреміз. Егер де бізде ұсыныстар айтып, бір заңдарға толықтыру енгізуге ықпал етсек, немесе бір жастардың мәселесін көтерсек, ұсыныстар берсек, бұл қараңызшы, мен жаңа кеше бейнебақылауды айтқым келеді. Себебі бұл мен колледжде оқыған кезде сондай болған, жаңағы төбелестер ылғи болатын. Сол қазір бүгінге дейін бейнебақылау қондырылмаған, сол жастар мәслихаты ықпал етіп, саясатқа сол араласып, сол проблем шешуге ықпалын тигізді. Одан бөлек қандай мәселелермен айналысып отырсыздар? Жалпы мен өзім аграрлық сала, жер қатынастары, кәсіпкерлік дамыту комиссиясының тұрақты төрайымымын. Сол жерде осы алдымыздағы аптада Махамбеттің сарайшықтағы колледж студенттерін кездесеміз, сол жердің проблемаларын тыңдаймыз, жастардың біз оларға қалай ұсыныстар берсе, қалай көмектесе аламыз, сондай шаралар өтеді. Құрметті Назерке ханым, бізде аздаған үзіліс, сізден қайтадан жалғастыратын боламыз. Құрметті көрермен, бізде аздаған үзіліс, арнадан алыстап кетпеңіздер. Құрметті көрермен, аздаған үзілістен кейін біз қайта оралдық. Әрине, жастар қоғамның қозғаушы күші. Біз бүгін жастардың қоғамдағы рөлі тақырыбында аз көп сұрақтармен алмасып, жалпы сұхбат құрып жатырмыз. Тағы да таныстырып өтейін. Бүгін бізде қонақта Атырау облыстық жастар мәслихатының депутаты Көсесова Назерке Берікқалиқызы. Назерке ханым, енді жаңағы мәселеге қайта оралайық. Аудан ауыл көлемдеріне аралап жастармен кездесіп жатасыздар. Осы тақырыпқа тоқталсақ. Жастар мәслихатының депутаты ретінде бұл біздің алғашқы іссапарымыз болады ауданға баратын. Яғни алғашқы сарайшық ауылынан бастаймыз деп шештік. Яғни сол жердегі аудандағы, ауылдағы жастардың проблемасын тыңдасақ, ұсыныстарын тыңдасақ, біздің қолымыздан оны өзгертуге
қандай ықпал ете аламыз. Сол жерде жаңа колледждің жағдайын білсек, көпте жылдар бойы жаңаға жөндеу жұмыстары жүрмеген дейді өкінішке орай. Соны да әрине бұны білім басқармасы шешеді. Бірақ біз соған қандай ұсыныстар бере аламыз, студенттердің пікірлерін, ұсыныстарын тыңдасақ деген. Жалпы енді өкінішке орай көбінесе көп шаралар қалада ғой, шыны керек қалада өтіледі. Жаңа ауылдарда, аудандарда ондай көп шаралар өтпейді. Енді менің мақсатым осы жастар мәслихатының депутаты ретінде бір жылымыз қалды. Осы жылдың ішінде аудандарда аралап, сол жаңағы жастармен кездессек, олардың пікірін тыңдасақ, олардың да айтары бар. Олар не айтады екен? Жалпы қандай проблемалары бар екен? Ауыл көркейту жөнінде мәселелер қозғала ма? Ауыл аудан көлемдерін немесе жиі-жиі жаңағыдай шараларға қатысқысы келеді ме? Бүгін менің жаңа жиналыста болғанда тыңдағаным бұл жиі шараларын өтсе. Мысалы әртүрлі тақырыпта дебаттар жиі өтсе дейді. Ол жерде жаңа жастар өздерінің пікірлерін дебатта ол жерде ашық түрде пікіріңізді айта аласыз ғой. Сондай бір шаралар өтсе дейді. Немесе кезде сол жаңағы қолдау қажет болады сол шараларға қатысу үшін әрине қаражатты да талап етеді ол. Сондай бір ұсыныстары болды. Түсінікті. Жалпы жастар мен аға буын арасындағы сабақтастықты нығайту үшін не істеуіміз қажет? Менің жеке пікірім алдыңғы буындағы ағалар жаңағыдай не істеу керек жастарды? Енді үлкенге құрмет, кішіге ізет деп жатамыз ғой. Әрине. Менің жеке пікірім әр жас қай салада қызмет етеді, сол саладан аға буынды жаңағы беделі бар, абыройлы, өзіңізге жаңа керек нәрсені дүниеде алатын жаңа аға буындармен бір кездессе, пікір алмасса, енді мен менің салам, біздің отбасылық шаруашылығымыз ауыл шаруашылық саласында. Ол жерде көптеген мысалға ағалармен жиі кездесіп тұрамын, олардың пікірін тыңдаймын. Әрине олар ұзақ жылдар бойы сол салада қызмет еткен, олар жаңағы көп қырсырларын біледі, қиыншықтан қалай өткен, қиындықтар болған кезде сол кісілерді тыңдап кездесіп тұрамын. Мен ойлаймын, сол әр саланың өзінің бір аға буынмен жастар кездессе, пікір алмасса, тыңдаса соларды, олардың да айтатын ойлары өте көп, олардың жаңа тәжірибесі бар ол жылдар бойы. Енді мен қазір ауыл шаруашылығы турасында сұрайын десем, сіз ол саланың жалпы маманы емессіз, бірақ депутатсыз ғой. Иә. Ол жердегі жалпы жастардың үлесі қандай? Кадр мәселесінде жалпы жастарды көресіздер ме? Олармен жұмыс жүргізесіздер ме? Жалпы ауыл шаруашылығында мен сұрайын дегенім, бұл жерде дипломмен ауылға деген бағдарлама болды ғой көргенсіздер бізде. Жалпы осы жастар ауыл шаруашылығына қалай икемделіп келе жатыр? Қандай да бір ниеттер бар ма осы дипломмен ауылға баруда? Жалпы бізде екі шаруашылық бар, бұл отбасылық шаруашылық. Енді мен айта кететінім, ауыл шаруашылығы ең бір ауыр күрделі болғанмен өте, білесіз бе, егерде жылдар бойы онымен айналыссаңыз, оның берері өте мол. Шыны керек, қазір бізде жастар қарайтын болса, мен айтқым келеді, сол ауыл шаруашылық саласы арқылы шетелде білім алуға мүмкіндік болды маған, сол өз қаражатымыздан. Яғни бұл салада қызмет етем десеңіз, шаруашылық ашам десеңіз, оның ішінде мал шаруашылығымен айналысам десеңіз, мемлекет тарапынан өте қолдаулар көп, субсидиялар беріледі. Қандай да бір бағдарламалар бар? Атамекен кәсіпкерлік палатасының жаңағы қатысса, мен естігенмін, қателеспесем, жаңа ол гранттар да береді және оқытады екен. Бағдарлама бойынша оқытады, сізге жаңа сол кәсібіңізді ашуға гранттар бөлінеді, көмектеседі, тәжірибелі мамандар болады. Жалпы шыны керек, бірақ бұрынғыдай жаңағы ауыл шаруашылығы саласы көп келмейді өкінішке орай. Бұл енді ұзақ бір төзімділікті жаңа қажет ететін сондай бір сәл күрделі салалардың бірі ғой. Бірақ мен қазір байқаймын, жастарды әлеуметтік жерлерде қарағанда қалай оны жаңа тиктокқа ашсаңыз, қалай оны культивировать етеді, оны әдемі қылып көрсетеді. Сондықтан әр саланың өз бір қиыншылығы бар, бір оңай сала бар деп те айта алмаймын. Мысалға сіздің де Нұржол, өзіңіздің салаңызда жаңа эфирге дайын болу, тікелей эфирді жүргізу, мықты сұрақтар дайындау, ол да бір өзіндік талапты қажет етеді ғой. Сол сияқты әр салаңда өз қиыншылығы бар, талапты қажет етеді.
түсінікті. Жалпы кәсіп ашып, ауыл шаруашылығы саласында кәсіп ашып, кәсіппен әрмен қарай шұғылданып жүрген жастар кездесе ме жалпы? Әрине, ондай жастар менің айналамда бар. Кәсіпті бастаған, ашқан, мемлекет тарапынан қолдауларға ие болған, өсіп өркендеп жатыр. Олар жаңағы мен де байқаймын, мен TikTok парақшам бар, ол жерде мен де салып тұрамын шаруашылықтың жаңағы бейнелерін. Мысалы, басында шаруашылықтың андай жаңағы малдармен басталса, қазір шаруашылық қалай өсті, кеңейді деп. Бұл да мен ойлаймын, менің тарапымнан жастарды сол қызығушылыққа қызығатындай сол шақыру деп ауыл шаруашылық саласына. Қазіргі таңда көп мен байқаймын. Жалпы қандай да бір проблемалар бар мүмкін, мәселелер осы кәсіп бастап жүрген жастардың арасында? Енді кәсіп бастаймыз деген жастардың көбі мен байқағаным, олар жаңағы қандай құжаттар қажет екенін, жерді қалай алу керек екенін, қандай бағдарламалар бар екенін білмейді екен. Өкінішке орай көп жастар айтады, мен жер ала алмай жүрмін, мен қандай жаңа құжаттар білмеймін дейді де. Менің негізі айтарым, сол бір приложение болса, егер де сол жаңа сол жерге кіреді, сізге айтады, жер алу үшін ауыл шаруашылық саласына осындай осындай құжаттар қажет. Сіз осындай осындай нақты телефондарға байланыса аласыз. Жаңағы мемлекет тарапынан осындай қолдаулар бар деген нақты бір приложение болса, қазіргі заман дамып жатыр ғой. Мен байқағаным, көп жастар сол ауыл шаруашылық сайтына кіріп отырып іздемейді екен. Сол ең сол айтатыны ақпараттандырудың аздығы екен. Аздығы ма? Нашарлығы емес пе екен? Нашарлау десек те айтуға болады. Көбінесе жастар сұрайды, қайда барамын, не істеймін, не аламын, кім көмек бере алады деп. Әрине, олар жаңағы ауыл шаруашылық басқарма басшысына барса да көмектеседі мамандар, бірақ сол бір үйден шықпай онлайн форматта, платформада соны білсе деген бір ұсынысым болған. Депутат ретінде осы ұсынысыңыз, иә? Иә, әрине. Одан бөлек басқа да ұсыныстарыңыз бар ма? Осы ауыл шаруашылық саласын дамытуда жастардың алып кетуіне әрмен қарай? Менің жеке пікірім... Енді тек қана ауыл шаруашылығы емес, жалпы кәсіпкер боламын деген жастар арасында. Негізі кәсіпкер боламын деген жастар арасында мүмкіндік көп қой. Тіпті біз деген барлығын бірде кәсіпкер қыла алмаймыз. Біздің мемлекетімізге де дәрігер де қажет, ұстаз да қажет, басқа бір мамандықтар да қажет. Барлығы бірдей болу мүмкін емес, бірақ бір айтарым, қандай саланы игеремін десең, міндетті түрде білім керек. Ең бірінші кәсіпкер боламын десеңіз, сіз сол саланы зерттеу керексіз. Мүмкіндік болса, сол салада қызмет атқарып көру керексіз. Яғни мен танитын танымал Атыраудың тұрғыны бар. Сол кісі деген жаңағы өз кәсібін ашқанда ең бірінші Бургер Кингке барып жұмыс жасаған. Соның ішкі кухнясын білуге қалай екен. Кейін алып кеткен әрмен қарай, иә? Әрине. Түсінікті. Жалпы енді тағы да бір сұрақтарым. Жастардың жаңағы өзіңіз айтып отырсыз ғой, білім қуған дұрыс па, әлде кәсіпкерлікті дамытуда көбірек жұмыс атқарған дұрыс па? Әрине, енді оны біріншіден әр жас өзі шешеді, қандай салада. Бірақ менің жеке пікірім, кәсіп бастасаң да міндетті түрде білім алу керексің. Сен сол саланы зерттеу керексің. Мысалға, салада, мысалы, қалай сол саладағы адамдармен кездесіп, біліп, сұрап, пікір алмасу керек міндетті түрде. Кез келген бір нәрсені бастарда міндетті түрде білім керек. Білімсіз сіз алысқа бармайсыз. Білім алу керек, жетілдіру керек. Кейін жаңағыда айтқанда, қай салаға қызмет еткіңіз келеді, біріншіден сол салаға барып жұмыс істеп келу керек. Сол саланы білу үшін, меңгеру үшін, игеру үшін. Түсінікті. Жалпы осы жастар мәслихат депутаттары, сіздер жиын өткізгенде қандай да бір мәселелер бар ма? Міне осы тақырыпқа назар аударайық, осы тақырыпты мәселесін шешейік деген секілді. Қазіргі таңда осы биылғы жылы атқарған істеріңіз туралы айтып өтсеңіз, және алдағы жылы қандай жобаларға немесе мәселелерді шешуге мақсат қойып отырсыздар? Бізде жастар мәслихатында тұрақты комиссиялар бар. Әр комиссияда жаңа төрағасы, төрайымы болады. Оның ішінде 6 жаңағы жас депутат бар. Олар жаңағы біз 3 апта сайын кездесеміз, нақты мәселені алып келеміз. Мысалға 3 ұсыныс алып келеміз. Осындай қоғамда жастардың арасында жалпы осындай проблема бар. Оның шешу жолдары. Біздің қандай ұсынысымыз бар, осыны шешуге, білуге.
соңғы жаңа біздің ұсынысымыз болған жаңа бейне бақылау камерасын орнату. Екіншіден Сарайшық ауылындағы жаңа колледжді студенттермен кездесу жағдайларын сұрау, жаңа ол жерде жөндеуді қажет етеді, соны білім басқармасына хат жолдау, ықпал етуіне. Үшіншіден жаңа айтқаным, менің қазіргі таңда өкінішке орай жаңа колледжде де, мектепте де, универлерде студенттер, жаңа балалар, оқушылар психологқа мүлдем маманның көмегіне жүгінбейді. Бұл маманның көмегі керек емес деген қағида емес. Бұл менің оған деген сенімім жоқ деген. Сондықтан бұл сенімді нығайтуға, арттыруға жұмыстансақ, оқу тренингтерін сол психологтарға ұйымдастырсақ деген ұсынысым болды. Осы ұсыныс. Қазіргі таңда енді қолға алып жатырсыздар ма? Қазіргі таңда ол ұсыныстарын берген жоқпыз, себебі жаңағы әлі зерттеліп жатыр, тағы қандай шаралар ұйымдастыруға болады деп. Жалпы мен сол көп ойланамын, неге мысалға колледждің студенттері келеді ғой маған жасөспірімдер жеке кеңесіме, неге сонда жаңа сол жердегі тегін тұрған маманға жүгінбейді екен деп, мысалы ата анасы ол қалтасынан қаражатын шығарады, ол тек қана бір рет келіп жаңағы келесі келмей қоймас, мүмкін жаңағы екі аптада бір рет келіп тұру керек, мүмкін бір айда бір рет кеңес алып тұру керек деген сияқты. Сол бір сенімділік сол психологтарға, мамандарға артса деген, соған қазір таңда жұмыс жасағым келеді. Яғни мемлекет берген тегін мүмкіндікті пайдаланса. Яғни мемлекет беріп тұр ғой сол мүмкіндікті. Сіздердің жалпы психологтардың кеңесінен кейін өзгеріс болып жатыр ма жастар арасында? Сіздердің кеңесіңіз жазылып кеткен жастар арасында, колледж студенттері арасында, университет студенттері арасында? Әрине, әрине. Мысалға бір сағаттық кеңес болатын болса, сіз кеңес соңында сұраймын, өзіңізді қазір қалай сезініп тұрсыз, бүгінгі кеңесті немен аяқтаңыз келеді деп сол кезде айтып жатады, өзімді жеңіл сезініп тұрмын. Мысалға бағана ең басында түрлі проблемасын айтып отырған жасөспірім көзіне жас алып ерік берген жаңағы кеңестің соңында күліп жақсы көңіл күймен кетеді. Бұл әрине мен ойлаймын, жаңағы ата аналар үйде көп өзінің балдарымен тілдессе, жастармен, жасөспіріммен, жаңа 14 жаста кризис болады. Жаңа баламызды қалай сол кейпінде қабылдап үлгерсе, ол уақытша, кейбір қыздар айтады, мен шашымды жаңағы жасыл түске бояймын, тағы бір нәрсе деп, бірақ түсіну керек, бұл уақытша құбылыстар. Яғни сенің шашың түсі қандай болса да, мен сені жақсы көремін, мен сені қабылдаймын деп айту керек ата ана. Яғни бала әркез өзінің ата анасына керектігін, оның қолдауын сезініп тұру керек. Түсінікті. Енді сіз көптеген студенттермен жаңағыдай психологиялық жұмыстар жүргізесіз ғой. Мен бұл жерде атын атап түстеңіз деп отырған жоқпын, бірақ дегенмен әр адамда өзіндік мәселелері бар, ішкі мәселелері бар, проблемалары бар. Көбіне енді студенттер, жастар қандай мәселелермен келеді? Көптеген мәселелер келеді ғой алдыңызға, бірақ соның ішіндегі көбінде кездесіп жататын жағдайлар. Жасөспірімдердің арасында көбінесе жаңағы оқуының нашарлауы, немесе мысалы жасөспірім кезінде бала өзге тілдерді оқығысы келеді, білгісі келеді, ата анасы мүмкін қарсы, немесе бала жаңағы жалпы 12 жасқа дейін балаға спорт, бала өзіне ондай қажет емес спортпен айналысу, бұл ата анаға керек. Яғни сол спортқа бару, апару, оны чемпиондар тәрбиелеу. Бала 12 жасқа дейін ойнағысы келеді, басқа жаңағы өзінің қалауларын, қажеттіліктерін өтегісі келеді, яғни ойнап далаға шығу деген сияқты. Яғни сіз балаңыздан сұраса, яғни кейбір ата аналарды байқаймын, жоқ сен осы спортқа барасың, ұнасын ұнамасын, жоқ сен мысалға осылай киінесің, саған ұнасын ұнамасын. Яғни қазір неліктен ата аналар олай істейді деп ойлайсыз? Жалпы мақтаныш көре ме әлде? Енді әр ата ана әртүрлі. Мен мысалға айта алмаймын қай ата ана не үшін олай жасайтынын, бірақ кейбір ата аналарда жаңағы өзі кезінде сол спортпен шұғылданғысы келді, өзі сол чемпиондық дәреже жеткісі келді, өзі жете алмағаны көбінесе баласынан күтеді. Менде бір кейбір жасөспірімдер болған кеңесінде, мүлдем ол сала мен ол спортпен шұғылданғым келмейді дейді да. Енді ойлап қараңызшы, сол бала қандай стресс алады. Яғни ол жарыстарға дайындалу керек, ол жаңағы кішкене салмағын түсіру керек, ол қандай стресс.
еще оно өзі қаламай тұрса, оның ата-анасы бар деп мәжбүрлесе. Мен сондай жасөспірімдерді көрдім көшке орай. Бұрымдылар арасында қандай мәселелерге есесіп жатады? Ерте жүктілік мәселесі анықталмай ма жалпы сіздерге? Ерте жүктілік мәселесі бар. Оны өткен жылы өңірімізге... Мектеп оқушыларымен өткізесіздер ме? Мектеп оқушыларымен мен жалпы 16 жастан бастап қабылдаймын. Неге кеңесіме. Мен бала психолог емеспін. Сондықтан мектеп жасындағы оқушылармен көбінесе мен буллинг тақырыбында кездесемін. Буллинг болған жағдайда өзімді қалай қорғау керек, қандай нақты қадамдар жасау керек деген сияқты. Буллингке ұшыраған жас маманға, мәселен, алдыңызда отырған мен сіздің алдыңызда оқушымын делген, немесе студентпін делген, мен буллингке ұшырадым. Маған қандай кеңес берер едіңіз? Не істеуім керек әрмен қарай? Ең бірінші мен сұрар едім, мысалға сол буллинг сізге жасалып жатқанда, ол мүмкін сіз әрекетпен, сөзбен, моральдық тұрғында, психологиялық тұрғында сіз не сездіңіз? Сол қандай сезімдер бар сұрар едім. Әрине, сосын жаңағы міндетті түрде жауап беру керек. Сен жасап жатқаның маған ұнамайды, маған менімен ол жасама. Кейін мектептегі оқушы болса, жаңағы студент болса, міндетті түрде көмекке жүгіну. Ол ұстазының, ол ата-анасының, ол директордың. Ешқашан екі баланы буллингке ұшыраған, бір-біріне қалдырып, өздері шешеді, бала ғой деп қалдырып болмайды. Міндетті түрде үлкендер араласу керек, ата-ана міндетті түрде. Кейін буллингке ұшырап жатқан бала білу керек. Ол жаңағы еш нәрсе кінәлі емес, онда түрлі мазақтар айтып жатса, ол ондай емес. Ол бала агрессивті түрде мүмкін жаңағы, ол мүмкін түсінбей тұрған шығар ойын ретінде. Бірақ ең бастысы бұл жер екі баланы да қолдау. Яғни екі баламен ата-анасы, ұстазы, директор бірлесе жұмыс жасау. Енді жалпы мүлдем буллингті жою деген. Ондай нәрсе болмайды, қоғамда бәрібір буллингте болады, түрлі проблемаларда, ерте жүктілікте ол мүлдем жою мүмкін емес. Ол бізге дейін де болған, қазірде бар, ол болады, бірақ оны азайтуға болады. Психологтар қалай көресіп жатыр? Міндетті түрде ең бірінші... Бірақ жаңа да айттыңыз ғой, өзіңіз мектептегі немесе колледждегі, универдегі сенің телефондары жасамайды. Сенім жәшіктері істемейді деген секілді, немесе психологтарға сенім жоқ деген секілді. Енді психологтар қалай жұмыстану керек? Мен ойлайым, мектеп психологтары жиі жаңағы оқушылармен жұмыс жасаса, яғни буллинг дегеніміз не, өзің қалай қорғайсың, сондай жағдай болып қалса, сен өзіңмен өзің қалмайсың, сен жалғыз емессің, сенде жаңа ұстазың бар, мектеп психологы мен бар, ата-анаң бар, соны балдарға айту керек, шаралар ұйымдастыру керек міндетті түрде. Мен бір өзім психолог маман Ресейде оқыдым, білдім. Сол кезде мен байқағаным, жастар міндетті түрде горячеленеді, сенің телефондарына хабарласып айтады екен. Сіз соңында жалпы жастардың қоғамдағы рөлі туралы қорытындылап кетсеңіз қысқа нұсқа? Енді жаңа айттық қой, жастар деген қоғамның қозғаушы күші. Жаңа президентіміз де айтты, міндетті түрде барлық бастамаларды жаңағы бастаса, айтса, осындай менің ұсыныстарым бар, әлеуметтік бағдарламаларды қолдаса, ондай жаңа көтерсе, міндетті түрде менің еліме, менде өз үлесімді қосамын дамуына деп әр жас жаңа ұлтжанды болып менің елімді дамысын, өзгерісін, менде бір үлесімді қосамын десе, мен ойлаймын, еліміз әлдеқайда дамиды деп. Рахмет көп-көп. Бүгінгі эфирімізге келгеніңізге, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз, құрметті Назерке ханым. Енді біз сөз соңында цитатамен аяқтаймыз, кішігірім. Әлем тарихындағы ең жас әрі харизматикалық президенттердің бірі Джон Кеннеди, жастардың міндеті бүгінгі күннің мәселелеріне шешім іздеп, болашақтың жарқын болуына үлес қосу деген екен. Рахмет.